رمضان المستبين جاء بالنور المبين، مرحبا بالتائبين، مرحبا بالعابدين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم أرداختا أغاين. بغن سيدرية Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin Ramazan ayındağı sabırlıq jayla söz qozğaytın bolamız. Jalpı sabır adamzatta kemeldik şığına jetelitin en asıl kasiyetlerdin biri. Aslında bul kasiyet adam balasına äwelden jaratuşı Allah tarafından berilgen. Sabır jetistikke qol jetkizudin sırlı kilti. Sabır tosından qanday da bir qiyin jağdayğa tap bolğanda, äl därmenin tausılğan sätte boyındağı bar küş quwatıñdı jinap qayrattanu, basqa tüsken qiyinlıqqa tötep beru üşin beldi bekem buudı aytamız. Allah Rasulü sallallahu aleyhi ve sellem sabırlıq tantuda adamzatqa kemel önege. Өзіне жасалған жамандықтарды жазалауға шамасы келсе де, сабырлық танытып, кешірім жасауды дұрыс көретін. Пайғамбарымыздың Рамазан айында жомарттығы арта түсетін секілді, сабырлығы да тіпті арта түсетін. Өзіне жала жауып, яки ауыр сөздер айтқан кезде, ол өзін ұстап, сабырлық қылатын. Бәдәуилердің шектен тыс дөрекілік қылықтарына қарамастан, оларға көңілдеріне тиерлік бірде бір қат сөз айтып көрген емес. Алла елші саллаллаху алейхи ва саллям, сіздерден біріңіз ораза ұстаса жаман сөз айтпасын, ешкіммен дауласпасын, біреу балағаттаса немесе дауласса сабырлы сақтап мен оразамын деп айтсын дейді. Тағы бір хадисте малы қолынан кетпеген, тәніне ауру жетпеген пендеге жақсылық жоқ. Себебі Алла Тағала жақсы көрген құлын қиындықтармен сынайды, ал пендесі сабыр етушілерден болады деген. Алла сүйген пендесін түрлі азаптармен сынайды. Егер сабырлық танытса, басқалардан артық етеді. Пайғамбарымыздың үйінде ауызашар уақытында ауыз ашуға ештеңе таппаса да, сабырлықпен сумен ауызын ашып, шүкірлігін ұмытпайтын. Өз тілімен айтқанда, ораза сабырдың, ал сабыр иманның жартысы деген. Демек, ораза иманның төрттен бірін қамтитындығын байқаймыз. Ораза ұстаған адамның денесі әрі рухы тынығады. Ең бастысы адамның қас дұшпаны болған нәпсін тазартып, тәрбиелеп, Раббысына жақындай түседі. Себебі адам үшін ең ұлы күрес ол нәпсімен болатын күрес екен. Алла елшісі ескертіп кеткен. Рамазан айы бойы күннің ыстығы мен суығына қарамастан аш құрсақ жүрген адамның бойында сабырлық пен шыдамдылық сезімі күшейіп, шыңдала түседі. Аштық пен нәпсін тыйған мұсылман басқа қиыншылыққа да шыдайды, әрі төзеді. Сабырлы адам алдында биік мақсат қойып, діттеген мақсатына жете алады. Алла Тағала Рамазан айында тұтқан оразаларыңызды, жасаған жақсылықтарыңызды, тілеген дұғаларыңызды қабыл етсін. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.